Жаңа айтып кеткенмін, қазір келіп қалатын шығар. Олар керіледі, созылады, қазір 5 минутта болайыншы деп жатқан шығар. Осылардың ұйқылары қанбайды өмірі. Әне, менің батырларым келе жатыр. Қайырлы таң, анашым. Қайырлы таң, анасы, не ол? Таң атпай біз өсек деп жатырсыңдар ма? Е, сендердің ұйқыларың қашан қанады екен деп жүрміз. Менің батырларым деген баяғының батырлары сияқты ұзақ ұйықтайды ғой. Ол кездегі батырлар соғыс беріп шаршайтын, бұлар соғыспайды ғой. Кім айтты, біз Free Fire-да ойнап соғысып жүрміз. Шай қойып жіберіңізші, анашым. Кесеңді әкел, мен құйып беремін. Жоқ, бізге анамыз құяды, біз анамыздың шайын ішеміз. Кесеңді әкел, мен құйып берейін. Дуй, мам, осылар тым еркелеп жүргенсіз. Енді сендер еркелетпегенде кімді еркелетемін? Тойып тамақтанып алдыңдар. Жандарым сұр, алтындарым жарай ма? Осы пасудалар қашан дейді екен, а? Айтпа, күніне 3 мезгіл пасуда бізді күтіп тұрады. Ой, менің батырым мен жеңісім ер жеткенге дейін сендер жуасыңдар. Сонда олар ер жеткесін өздері жуады ма пасуда? Олар ер жетіп есейген соң келіншек алады. Сол келіншектер жуатын болады. Ал сендер отырасыңдар әңгіме айтып, а екінші келінім ас әзірлейтін болады. Ай қайдам, келіншегімнің қол ауырып қалмасын деп пасудаларды өздерін жуасалыңдар демесе болды. Болды, тұрағы дайын болды. Ой, бақ шыркына, есінай шашың жұпар есі аңқып тұр ғой. Бұнда есі ешкінде жоқ шығар, я? Жұлдыз, келі ғой сен шашыңды реттеп берейін. Сәлеметсіз бе, әпке? Ой, қалың қалай? Ай! Кел отыр, шай іш. Рахмет, әпке, мен үйден шығып келе жатырмын. Жұлдыз, Альмира, ойнауға шығасыңдар ма? Я, қазір жазымда өрт болсын, сосын шығамыз. Жоқ, міне болып қалды, дайын болды. Тұра ғой. Кеттік, каруселге барайық. Күннің астында көп жүрмендер, ауырып қаласың. Жарайды. Қызым, мен де кетейін. Мына аяқшаны бар ғой. Әкеңнің несіне саласыш, костюмінің қалтасына. Балалар балмұздаққа ақша сұраса, сол жерін алып бересің, жарай ма? Жарай, мам. Ой, тоқтаңдар. Күн ұшып кетті. Сәл тынығы балайықшы. Телеп кеттім қосын дейді, бір мұздай балмұздақ болса ғой. Балмұздақ шөлінді қандырмайды ғой, қайта тез шөлдетеді. Осы сендердің аналарының неге қол қатты? Қалай қатты? Амандасқан сайын байқаймын, аналарының қолы әйелдерді кісекілді жұмсағы мен еркектерді кісекілді қатты ғой. Саған солай көрінген ғой, анамыздың алақаны өте жұмсақ. Е, анамның қолынан жұмсақтан басқа дым көрген емеспін. Әлде менің қолым нәзік пе? Сенің қолыңның нәзік болғанда менің анамның не қатысы бар? Бәсе, анамыздың алақаны жұмсақ еді ғой деймін. Келесі апта анамыздың туылған күні. Қойшы, осы жақында қалма. Сен не ұмыт кеткенсің бе? Жоға әлдеп жатырмын. Ал онда айтшы, биыл анамыз қанша жасқа толады? Қаз есептеп алайыншы. Әй, баламсың деген. Биыл анамыз 40 жасқа толады. Олай қателесіп пе, бауырым, біздің анамыз әрқашан 18-де. Жақсы айттың, жақсы айттың. Анамыздың туған күнін не сыйлаймыз? Мен де соны білмей тұрмын, асықпай ойлану керек. Жаңа күшті айттым, я. Әрине, шындықты шырылдатып айттың ғой, біздің анамыз өте жас көрінеді. Кейде қабілетке толмаған қыз ба деп ойлап қалам. Ақшаны анам бер жерді. Балаларыңыз сұрап келсе бересіз ғой. Сіз жартаңда да мүлде қателеспеген екенсіз. Білесіз бе, әке? Бұл ақшаны анам өзі беруіне болатын еді. Бірақ сіз арқылы береді. Есіңіз әлі сақталған. Білесіз бе, әке? Осы әлемнің барлығы есінен осы кәсіптің есі маған қымбатырақ. Себебі бұл сіздің есіңіз.
қазір сіз біздің жанымызда болғаныңызда, біз мына костюмде ескеп емес, сізді құшақтап сағынышымызды басатын едік. Бірақ сіз арғы дүниеге ерте кетіп қалдыңыз. Бірақ сіз уайымдамаңыз, мен анама көмек қолын сұзамын. Сосын ерте есеймін. Шашып кеттік қой. Мерей, дем алайықшы. Жұмысымызды өлетін болдық қой. Бір сәт дем алшы. Дем алсақ, дем алайық. Денсаулыңды ойласайшы. Ке, отыр. Осы сен неге ауыр жұмыс жасайсың? Әйелге тән емес қой бұл жұмыс. Иә, ағасы. Кезінде оқысам, былай жүрмес едім ғой ауыр жұмыс деп. Жоқ, түсінемін, бірақ әйел затына сай жұмыстар бар ғой, мысалы. Повар, повардың көмекшісі, пол жуу, официант сияқты. Иә, ондай жұмыстар бар, бірақ ақшасы аз. Менде деген 5 бала, оның киім кешегі бар, квартираның ақшасы, онымен қоса туысқандардың той томалағы дайын тұрады. Оның барлығын ақшам жетпейді. Осының өзін әрең дегенде жеткізіп атырмын. Күйеуің сонда жұмыс жасамайды? Күйеуім кетіп қалған. Егер күйеуім болғанда, бұлай ауыр жұмыс жасап жүрмес едім ғой. Сонда қайда кетіп қалды? Жоғарға жұмыспен көтерілді ме? Аспанға кетіп қалды. Түсінікті. Қой, ағасы. Одан да ертерек жұмыстарды бітірейік. Кешке той томалақ бар. Туысқаның тойына барым керек, асығыс едім. Той? Иә. Өзіңе ақша жетпей жүрген кезде той қалай бар жүрсің? Ой, қазір деген тойға шақырсаң ғана келеді. Ал тойға ақша апарсаң, саған қанша келдің, сонша апарады. Сондай болып кетті. Иә, қазір тойдың өзі есеппен болып кетті ғой. Менде 5 балам бар, ертең оларда ер жетіп, той болады дегендей. Қазір солардың тойына бармасам, ертең маған кім келеді? Иә, дұрыс айтасың. Сен онда дем ала тұр, мен басқа жұмыстар жасап тастайын. Жоқ, адал еңбекке жететін нәрсе жоқ қой. Мен де көмектесейін. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Қасымызда болғанда біз де осылай жүретін едік. Иә, әкемізге еркелеп, арқасына мініп алатын едік. Әкесі бар адамдар бақытты көрінеді. Не біз бақытты емес? Бәне, біз де бақыттымыз. Себебі жанымызда анамыз бар, күйеуіміз бүтін, қарнымыз тоқ. Бізден бақытты адам бар ма? Бірақ біздің әкеміз жоқ қой. Сен олай деме, әкеміз әрдайым біздің жанымызда, мына жерімізде. Олар дайым бізді қолдап, қорғап жүреді. Есіңде ме, әкеміз тірі кезде бәзі барлығы оңай еді. Барлығы бар еді және бүкіліне қамқорлық жасап жүретін еді. Иә, сол үшін де әкемізді аспанға алып кеткен шығар. Қарашы, күндіз әкеміз күн болып шуағын шашады, ал түнде жұлдыз болып жымыңдап еркелетеді. Неге бір жерге жұмсаса жоқ болып кетесіңдер? Әңгіме айтып жүріп қалдық. Ер азамат аз әңгіме айтып, көп жұмыс істеу керек. Басталды енді сендер, үйтулерің керек, сендер бүйтулерің керек. Мен сендердің әкеміз сияқты мықты ер азамат болып өскендеріңді қалаймын. Ал ер азамат шыңдайтын тек еңбек қана. Әпке тағы не істейік? Анама обед дайындап қойдым, соны апарып келсеңдер болды. Термосқа ыстық шай құйдыңыз ба, салат салдыңыз ба? Нанды жеткілікті қылып салдыңыз ба? Бәрі түгел ме? Иә, бәрі түгел, тек апару ғана қалды. Апке, қайта жолда балмұздақ жесек бола ма? Иә, тек көп жемеңдер, ауырып қаласыңдар. Мороженый жеусін сәл ақса керек еді. Магазинші балмұздақ бермейді екен. Оны әкемнің қалтасынан аласыңдар.
Рахмет, әке. Әпке, Батырхан мен жеңіз балмұздақ жүйеге кетіпті ғой. Раяна да балмұздақ жүйеге кетті, біз де жек үш. Қатты жегілерін келіп тұрма? Үхі. Ақшаны әкеден алыңдар. Ақша бар мекен? Бар екен, рахмет әке. Сіз әлемдегі ең керемет әкесіз. Маған да алып бересіңдер ме балмұздақ, мен де жегім келіп тұр. Бізбен бірге жүрсеңізші. Как раз көрші дүкенге керемет болмызық келген. Бірге барып дәмін татамыз. Алдымен еді жинап тастайық. Біз сізді қымыз ішерейм. Ой, жандарым сол, балаларым қалайсыңдар? Менің қолғабыстарым менің. Күн сұтта неғып жүрсіңдер? Аз суып қалмасын деп жылдам келдік. Қараңызшы, тамақ айластық. Жүр, кел, отырыңдар. Ар, өткет. Ой, мен қолымды жуып келейін. Әуре болман, сізге өз қолыңызбен береміз. Өз жандарым, ақылдыларым мен. Анашым, келіңіз, мен сіздің қолыңызға массаж жасап берейін. Бауылар, аналарын қатты қолына массаж жасағанша, мен иығыма массаж жасап беріңдерші. Кім айтты мен анамның алақаны қатты деп, бұл алақан ең жұмсақ алақан. Сіз бауыларыңызға айтыңыз, солар кеу арқаныңызға массаж жасап берсін. Сол кезінде ойламап бұзға сол үйлені керек екен. Енді сіздің бос өтіп кеткен уақытыңызға біздің не кінәміз бар? Оны қазір емес, баяғыда ойлану керек еді. Анашым, сіз бізге айтатын едіңіз ғой. Әр өмірге келген әр ер баланың үш міндеті бар. Біріншісі тал отырғызу, екіншісі үйлену, үшіншісі үй салу. Мұна ағада хотя бы тал егі орындалған ба? Аға, кеш болмай жатқан кезде міндеттерізден құтылып тастан, сіз түгілі біздің өзіміз тал егі деген міндетімізден құтылып қойғамыз. Үші біз жылда тал егіміз. Көрдіңіз бе ағасы, менің балаларым қандай ақылды. Анашым, сіздерге көмектесейік пе? Жоқ, керек емес, ауырып қалады бір жерлерін. Қараңызшы, біз еш жеріміз ауырмады, қараңызшы, күшіміз көп. Бұл күштеріңді кейін ел қорғанында жұмсайсыңдар. Мына ауыр жұмысқа керек емес, жарай ма? Одан да үйге қайтыңдар сендер қазір. Жарай ма? Ал. Байқап жүріңдер. Кеше көршапаның туылған күні болыпты. Басқа қалада тұратын баласы оған көлік сыйлаған екен. Ол апа көлік айдай алам екен? Жоқ. Не үшін онда сыйлайды, әлде инстаграм түсіріп жарқырап жүрішін бе? Жоға сендер, түсінбедіңдер. Ол көлікті бірге жүргізушімен сыйлаған. Қазір апаның жеке жүргізушісі бар. Мәссаған, керемет. Біз өскенде солай жасаймыз. Айтпақшы, келесі апта анамыздың туған күні екен ғой? Иә, келесі суббота анамыз 40 жасқа толады. Сендер не сыйлайын деп жатырсыңдар? Әзірге білмейміз, ойланған жоқпыз. Мен сендерге көмек болсам, сумка немесе көлік сыйлауға болады. Қазір екеуі де қымбат қой, ал біздің ақшамыз жоқ. Әлемдегі ең керемет сыйлық ол қолдан жасалған сыйлық дейді ғой. Немесе қолдан жасап беріңдер. Үйге барған соң асықпай ойлану керекпіз. Көмек керек болса, бастайына көмектесемін. Анашым, ерте келдіңіз ғой, тамақ ішесіз бе? Жоқ, мен тамақ ішпеймін, асығыспын. Бір жерге баратын бедіңіз. Иә. Ана нағашы ағаңның баласы бар ғой, соның сүндет тойына барам, соған барам. Маған ана боялатын заттарын беріш. Қазір әкеп берем. Анашым, боянатын заттарымыз таусылып қалыпты ғой. Ой, маған боянатын заттар керек емес қой. Маған кім қарайды десін. Тойға барамда сыйлығын беріп қайтамын ғой. Мен қазір тездетіп душқа түсіп, тездетіп тойға барайын, жарай ма? Сен балаларды ертерек үйге кіргізді, тамақтандырып, ертерек жатындар, жарай ма? Жарайды ма, сәттілік.
Апаңыз әлі жұмыстан келмеген бе? Келіп кетіп қалды ғой. Бүгін түнгі ауысын бекен? Жоқ, нағашы ағамыздың тойына кетті. Бүгін Ерасылдың сүндет той екен ғой. Ерасыл дегеннің түрттегі балы қайда сүндет той? Қаттық кешік балым жоқ па? Қазір тойды қуанышын бөлісін емес, берген ақшаны жинап алсын жасайды. Оны кім айтты сендерге? Анамыз айтты, кейіміз үлкейгесін, халыққа берген ақшаларымызды қайта жинап аламыз. Оны қоя берші, бүгінгі басты мәселеге көшейік. Анамызға қандай сыйлық береміз? Жылдағы да сурет салу өтпейді ғой. Өтір консерт құрып беруде өтпейді, ескірді ғой. Анамыздың косметикасы таусылып қалыпты. Косметика сатып алып берсек қалай болады? Табылған ақыл, бірақ әйелдердің косметикасы удай ақша ғой, қымбат тұрады. Бәрімізде бір мәлім, бізде мүлдем ақша жоқ. Бұрынғыдай кішкентай емеспіз. Ақша жоқ деген сылтау емес. Ақша жоқ болса, бар қылу керекпіз. Әрине. Отағасы, бүгін сенің қайнағаңның ұлының сүндет тойына барып келдім. Барлығы бақытты болып жүргенде болды. Бірақ сенің қазаңды ешкім білмейтін сияқты болды. Күйеуің қайда, неге келмеді деп сені қайта-қайта сұрады. Әлде олар әдейі менің жүрегімді жаралау үшін сұрады ма, білмеймін. Бүгін бір қызығы, барлығы менімен амандасқан кезде қолыма қарап, қолым не деген қатты деп айта берді. Қайта-қайта айта берген соң қатты ұялып кеттім. Егер сен тірі болған кезде бұлай менің қолдарым қатты болмас еді ғой. Жұмсақ болып жүретін едім ғой. Қой, жарайды, мен шаршадым. Ұйықтап демалайын, ерте менде жұмыс. Ал сен түк істемей бізге құр босқа қарап отырасың. Жарайды. Аналарының туған күнін не сыйлайтын болдыңдар? Бәріміз ақылдаса келе, косметика сыйлаймыз деп шештік. Банальны емес пе? Біздің үйде банальны емес, анамыз қатты қуанып қалды. Бізді асыраймын деп анамыз аянбай жұмыс жасап жүр. Кейде өзіне қарауды дамытып кетеді. Біз де анамызға көңіл бөліп көмектескіміз келеді. Ана деген сондай шіркін ғой, перзентінің бір сәтті қуанышы үшін бәрін беруге әзір. Бұл өмірде барлық аналар осындай мекен. Енді бес саусақ бірдей болмайды ғой. Кеттік, үйге кірейікші, күн ысып кетті. Мама айтқан күннің астында көп жүре бермеңдер деп. Сәлеметсіз әпке, қалайсыз? Қайдан келе жатырсыңдар? Күн ысып кетті, енді үйде отырыңдар. Сіз не істеп жатырсыз? Анама бет дайында жатырмын. Алын қайдан ойнап келе жатырмыз? Құр ойнай бермей, қалай ақша табатынымызды ойластырсаңдаршы. Мен соны кеше ойландым. Мысалы, сабаққа барып, концерт құрсақ болады. Қандай концерт? Мысалы, мен мәнерлеп жақсы оқи аламын, Альмира да жақсы оқиды. Болмайды. Құм өнерде болқаны біретіңді бақша береді дегенге сенбеймін мен. Дұрыс, қасына бір нәрсе қосып беру керек. Мысалы, құршақ, оншақты соларды сатып алса, мәнерлеп оқып беру тегін дейміз. Бізде оншықтар көп емес, бүгін ақ таусылып қала салады. Іштен кетпейді, есесіне менікін сатайық. Менде оншық қалмаса, анам жаңасын сатып алып береді. Ал сендер менің оншығымды сатып, пайда табасыңдар. Жақсы ой екен. Алдымен мен анама обед апарып келейін, сосын бәрін шешеміз. Сау болыңыз, әпке. Не істеймін, қайдан ақша табамыз? Бізге біреу ақша бере салады дейсің бе? Өзіміз жұмыс істеп ақша табуымыз қажет. Бізде ешкім жұмыс қалмайды ғой, жасымыз жетпейді. Ол жай ғана сылтау, бірақ малын табуымыз керек. Мен бір кинода кішкентай балалар көліп жүріп ақша табады ғой, бізде солай істеп көрейік. Қазір жаз мезгілі. Студент те оқушы да көлік жуатын жерде жұмыс жасап жүрген шығар. Олардың жанына бізге нан жоқ. Мен бір жерде білем, ол жерде конкурент жоқ. Ол жерде өзіміз ғана сауда жасаймыз. Ол қай жер?
самым мойка. Куасың ба ол жерге барған адамдар көліктерін өздері жуады ғой. Біз жуға көндіру керек. Ай қайдам, өз көлігін өзі жуам деп келген адам бізге көне ме? Жақсылап сөйлесейік. Былай жасауға болатын секілді. Біз көлік жуып береміз, сосын қызықты оқиғалар айтып береміз. Қазіргі адамдар әңгіме тыңдай ма? Вот, қазір ешкім бір-бірімен сөйлесіп әңгіме айтпайды. Ал бәрі телефонда, ал әңгіме зәру, ал біз айтып береміз. Кеттік онда, не сама майкаға, бағымысына көрек. Арғымақтың алдында азық та бар, ор да бар. Азаматтың алдында бақыт та бар, бақыт та бар. Сор да бар, бақытымыз осы болар. Раяна қайда кетті? Білмеймін, осы жерде тұра тұрыңдар, үйіме барып келейін деп кетті ғой. Үйіне не үшін кетті, қарны ашып кетті ме? Білмеймін, маған айтқан жоқ. Мына ойыншықтардың барлығы сенікі ме? Әрине менікі. Бұл ойыншықтардың барлығын сатып жүрсек, сен ойыншықсыз қаласың ғой. Үйде құрып тұрғанша сатылып пайдаға жарағаны дұрыс. Сен неге бізге көмектесіп жүрсің, өзіңе керек шығар ойнағанға. Ал сендер менің достарымсыңдар. Достар бір-біріне көмектесу керек қой. Рахмет. Мери Димдаус, сен балаларың бәрі бір жасты, аралары да бір жас. Бірақ арасында бір интервал деген жоқ сендерде. Барлығы солай деп айтады. Қатар-қатар балаларың деп. Бірақ күйеуіме тұрмысқа шыққаннан кейін 5 жылдай перзент көтер алмадық. Сонда ана балалар қайдан? Күйеуімнің отбасы деген, мына ел деген бедеу, бала көтер алмайды, ажырас деп миымды жей берді, тисе берді жан жақтан. Бірақ күйеуім Құдайға шүкір нағыз ер азамат екен. Күйеуім екеуміз ақылдаса келе балалар үйінен 5 перзентті асырап алдық. Қазір жағдайың мынау, қиналып жүрсің. Онда барды қайтадан балалар үйіне апарып тастай балаларды. Не істейсің қиналып? Еркектер барлықтарыңыз бірсіздер, иә? Бала деген сол ойыншық сияқты, апарып тастай салатын зат емес қой сізге. Жоқ, сен ашуланба, мен саған жаным ашығаннан кейін айтып тұрмын. Маған жандарыңыз ашымай ақ та қойсыншы. Алла қаласа балаларым ер жетіп, оқуын аяқтап, аман есен өскен соң менің аяғым ыстық суға салып асырайтын болады. Сол кезде маған күліп жүргендердің барлығы қызға қарайтын болады, көресіз осыдан. Жоқ, бәрібір тастап кетеді олар. Қандары бар ғой, басқа қолдардың бәрібір. Кетеді. Олар тастамайды, мен де олар тастамаймын. Түсіндіңіз ба? Жоқ, сен түсінші, бәрібір олар жасаған. Қойыңызшы, одан да жұмыс істейік. Көп сөйлекетіңіз ғой. Істесек істейік. Осы адам келетін шығарып өзіңіз. Келіңіз, келіңіз, келіңіз. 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 Апа. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Аға, көлігіңізді біз үйге отырдыңызшы. Бұл, самамайқа ғой бұл. Білеміз аға, бірақ бізге көлігіңізді жуылсаңыз, ақша үнемдейсіз, киіміңізде су болмайды, ішіңіз де піспайды. Да, әңгіме айтасыңдар ма? Иә, шын айтамыз, біз әңгімені жібереміз ғой. Жарайды, онда маңдар. Біреуің жуыңдар, біреуің әңгіме айтыңдар онда. Әңгімеңді айт, қандай әңгімең бар? Анашым, сізге обед әкелдім. Қызым, келіп қалдың ба? Жүр, отыра қал. Жаным, сол бәрін үлгерді, өз ақылды қызым мен. Немерем? Нағай қыз? Бұл менің үлкен қызым, Толғанай есімі. Өзің сияқты сұп-сұлу екен. Иә, менің қыздарының барлығы өзім сияқты сұлу, әдемі, принцесса ғой. Кейін Құдай қаласа аман есен ер жетіп өскен кезде мені бір оқ деп демалдырады ғой Құдай қаласа. Анашым, кешке қандай тамақ жасайын? Күн ыстық болып тұр бүгін. Көже жасай сал, иә? Жарайды, мам, сау болыңыз. Жарайды. Сонда мына қызың тамақ жасай ала ма? Иә.
тамақ жасай алады, маған көмектеседі, үйдің барлық шаруасын жасайды, маған ештеңе істетпейді. Менің тірегім ғой. Келіңіздер, келіңіздер, көріңіздер. Әлемде болмаған керемет сауда. Қара сөз бен сара сөзге сусындап, өлеңді тыңдап, қуыршақты тегін алыңыздар. Қазақтан қара сөзіне қанық болыңыздар. Айтқан сөздеріңізге анық болыңыздар. Қуыршақты өзіңізді немесе өзгені қуантыңыздар. Келіңіздер, келіңіздер, көріңіздер. Ақ дидары емес пе? Әуелгі татқанларымыз ананың ақ сүті емес пе? Әуелгі елтіген әуезіміз ананың әлдейі емес пе? Ой, қандай молодец, қандай ақылды қызсың. Мәне қой ботам саған. Рахмет. Нау сізге. Ой, жаным, рахмет саған көп-көп. Қызым алып барып берейін. Салып қоя салдыш. Адамыз тез жүр кетеді деп ойламадым. Жақсы ниеттен кейін соң шығар, жылымыздың болып жатқан. Иә. Ай, балалар, әңгіме жібереді екенсіңдер, молодец. Балам, кел. Малас, әңгіме те жібереді екенсіңдер, машинаны тік шығады екенсіңдер. Маңда сенде 2000 теңге. Аға, бұзың қайтаратыныңыз аш ақшам жоқ. Ой, ешқандай заш керек емес, бәрін өздерің аласыңдар, жарай ма? Онда ала алмаймыз, біз тек қана 2000 теңге келіскенбіз. Балалар, мен күнде жұмарттық таңта бермеймін. Жарай ма? Так что, бүгін мен сендегі жұмарт болып тұрған кезде алып қалыңдар. Рахмет аға, сізді есімізде сақтап қалдық. Кейін өскен соң қарызымызды қайта қайтарамыз. Ешқандай қарыз керек емес, балалар. Сендер ертең жолыққан кезде біз мойкада емес, сендердің офистарыңда жолығы. Жарай ма? Молодец. Давай, молодец. Сау болыңдар. Қыздар, мені күтпей кетіп қалыпсыңдар ғой. Ертелі күні кеш ұмайық деп бастап кеттік. Қалай саудаларың болып жатыр ма? Айтқан бір бөлік, көрсеткен бір бөлік қой. Мақты. Клиенттер көп келіп жатыр, бірақ шаршап та қалдық. Дәл осылай қарқынды жұмыс жасасақ, анамыздың туылған күніне ерекше сыйлық жасайын деп тұрмыз. Айтпақшы, бұлай жұмыс жасап жүргенімізді ешкімге айтпаңдар. Сюрприз болсын. Жоға айтпаймыз. Кеттік, тұра бермей саудамызды жалғастырайық. Иә, давай. Көріңіздер. О, жұмыстан шаршап кеттім. Толғанай қызым, барып шай қойшы қызым. Бүгін жұмыс ауыр болды маған ашым? Иә, тауарлар келіп еді, соны кіргіземіз деп шаршап қалдық. Анашым, келін саяғына массаж жасап берейік. Ой, жандарым, сол рахмет. Анашым, келіңіз, массаж жасап берек қолыңызға. Әкеңіз, мен де жасап берейін. Қалай екен аналарыңның қолы? Қатты ма екен? Жоға, анашым, сіздің алақаныңыз әлемдегі ең керемет, ең мамық алақан ғой? Қайдан, барлығы еркектің қолы сияқты, қап қатты дейді. Олар мамық пен қаттыны ажырат алмайтын адамдар шығар? Иә. Шай дайын болды, жүріңдер, шай ішіп алайық. Жүріңдер, шай ішейік. Қанша ақша жинал, санайықшы. Біз жеңіс екеуміз 21 мың теңге жинадық. Сендер бізден аз ақша жинапсыңдар. Білесіңдер ма, біз Раянаның арқасында 40 мың теңге жинадық. Шын айтасыңдар ма? Әрине шын, кеше ғана отырып санадық. Мә, сендер бізден мықты екенсіңдер, аз ақша әкелгенімізге ұялып қалдық қой. Бұл жерде кімнің қанша ақша келгені маңызды емес, ең бастысы ниет. Сендердікі мен біздің қосқанда вообще 61 мың теңге шықты. Косметика жетеді, даже артылып қалады екен. Бүгін анамыздың туылған күніне сәнденіп келіп, қонақ болып келсінші. Қалған ақшаны салонға сертификат берейік, сонда барлығына жетеді. Онда бөлінейік. Үйде дастархан жасайтын бір адам, салонға баратын бір адам және косметика сатып алатын бір адам. Жарайды. Тосын сүйді қалай жасаймыз?
салонға барып келіңіз десек, ол кісі көнбейді. Сыйлықта кері қайтар алмайтындай қылу керек. Инстаграмдағы жасай карточкалар арқылы жасақ қойық. Табылған ақыл, онда бізге қағаз керек. Енді осылар жасырып шығу керек. Анамыздың келетін уақыты болды. Ертерек жасырып тастайық. Анамыз бұлар ең біріншін қайсын тауып алады екен? Мен білемін. Анамыз үйге кіреді, сосын бізді іздейді. Сәл отырады, сосын су ішуге барады. Сол жерден бастауымыз қажет. Не тұрыс бастайық. Балалар, қайдасындар? Бүгін мен туған күнім еді. Ешкім құттықтамады. Не қыздарым да, не балаларым да құттықтамады. Жыл да осындайда концерт жасап беруші еді. Қой мен. Анашым, мерекеңіз бен, сізге тосын сыйымыз бар. Холодильникті ашып қараңыз. Әлемдегі ең керемет ана, сізді бүгінгі жеке меншік төл мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздің мерекеңізге орай, біздің үйде бүгін шағын той болады. Сол тойдың қадірменді қонағы болыңыз. Әуелін мына салонға барып дайындалып келіңіз. Жандарым, мен қызық балаларым туған күнді ұмытып кетті ма десем? Маған тосын сый жасапты ғой. Қандай бақытты анамын. Жамырамай тақпақтарымды мұзып қалмай айтындыр. Бүгін анамыз үшін керемет мереке болсыншы. Бір нәрсені келісіп алайық. Аналарың бүгін қонақ болып келе жатыр, ал менше. Ой, сен де қонақсың, рахаттанып, ішіп жейіп отыр. Дайындалыңдар, анамыз келе жатыр. Құрметті қанымдар мен мұрзалар, ең кереме ана келе жатыр. 18 жасқа толып жатқан әлемдегі ең сұлу ананы қарсы алыңдар. Thank you.
Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін атаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.